Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – мәтінді есептерді пропорцияның көмегімен шығару. Бүгінгі сабақта сіздер шамаларды берілген сандарға кері болатын пропорционал бөліктерге бөлуді үйренесіздер. Алдымен өткен тақырыпты қайталап алайық. Шаманы берілген қатынаста бөлу үшін қандай қадамдарды орындау керек? Ең бірінші берілген қатынас мүшелерінің қосындысын табамыз. Одан соң санды табылған қосындыға бөлеміз. Және ең соңғы қадам шыққан нәтижені қатынас мүшелерінің әрқайсына жеке-жеке көбейту керек. Ал енді осы ереженің негізінде біз бүгінгі тақырыпқа байланысты шаманы берілген сандарға кері пропорционал бөліктерге бөлуді қалай орындаймыз. Осының анықтамасын айтатын болсақ, шаманы берілген сандарға кері пропорционал бөліктерге бөлу үшін, оны осы берілген сандарға кері сандарға тура пропорционал бөліктерге бөлу керек болады. Ал енді осы айтылған ереже бойынша келесі мысалды қарастырайық. Бізге берілгені 91 саны, оны 5 және 8 сандарына кері пропорционал бөліктерге бөлу керек. Ол үшін біз жаңа айтып өткендей 5 және 8 сандарының кері сандарын табамыз. Яғни ол бізде 5-тен 1 және 8-ден 1 болады. Енді осы кері сандарға берілген 91 санын тура пропорционал бөліктерге бөлеміз. Ол үшін біз 5-тен 1 мен 8-ден 1-ді қосып, 91-ді осы қосындыға бөлу керек болады. 90-да 91 бөлінген жақшаның ішіндегі 5-тен 1 қосу 8-ден 1. Бұл амалды орындау үшін біз алдымен жақшаның ішіндегі 2 бөлшекті ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Сонда 5 пен 8-дің ең кіші ортақ еселігі 40-қа тең. Ендеше біз әрбір бөлшекті, яғни бірінші бөлшекті тоқтауыш көбейткіш 8-ге көбейтеміз, екінші бөлшекті тоқтауыш көбейткіш 5-ке көбейтеміз. Сонда бізде осы 2 бөлшекті қосқанда 40-тан 13 деген бөлшек пайда болады. Әрі қарай 91-ді осы 40-тан 13 бөлшегіне бөлеміз. Ал бұл бөлуді орындау үшін сіздер білесіздер, берілген натурал санды осы бөлшекке, кері бөлшекке көбейтеміз. Сонда бізде 91 көбейтілген 13-тен 40 деген өрнек шығады. Ал бұл өрнекте әрі қарай оның мәнін табу үшін біз 91-ді бөлшектің алымына жазып, оны 13 санымен қысқартамыз. Сонда бізде 7 көбейтілген 40 мәні 280-ге тең болады. Әрі қарай ережеге сүйенетін болсақ, егер біз x1-ді шаманың бірінші бөлігіне сәйкес сан, ал x2-ні шаманың екінші бөлігіне сәйкес сан деп алатын болсақ, бірінші x1-ді табу үшін біз берілген сан 280-ді 5-тен 1 бөлікке көбейтеміз. Сонда оның мәні тең болады екен 56-ға. Ал екінші мәнді табу үшін x2-ні біз осы шыққан 280 санын екінші бөлік 8-ден 1-ге көбейтеміз. Сонда x2-нің мәні 35-ке тең болады. Яғни біз 91 санын 5 және 8 сандарына кері пропорционал бөліктерге бөлгенде 56 және 35 сандар шықты. Немесе осы есептеуді біз бірден бір ғана өрнек арқылы жазып, орындай аламыз. Яғни x1-дің мәнін табу үшін берілген сан 91-ді 5-тен 1 мен 8-ден 1-дің қосындысына бөліп, бірден 5-тен 1 бөлшегіне көбейтуге болады. Сонда осы амалды орындағанда бізде 56 сан шығады. Дәл осылай x2-ні де табу үшін біз 91-ді 5-тен 1 мен 8-ден 1-дің қосындысына бөліп, оны 8-ден 1-ге көбейту керек болады. Сонда x2-нің мәні 35 екенін көреміз. Яғни 91 саны 56 және 35 сандарынан тұрады. Ал енді осы айтылған анықтама мен қарастырылған мысалға байланысты келесі тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма 104 санын 2, 3 және 4 сандарына кері пропорционал бөліктерге бөліңіз. Ол үшін біз алдыңғы мысалда қарастырғандай 2, 3 және 4 сандарына кері сандарды анықтаймыз. Олар сіздер білесіздер 2-ден 1, 3-ден 1 және 4-ден 1 сандары болады. Енді біз осы кері сандарға пропорционал бөліктерге бөлу үшін біз 104 берілген санды осы бөліктердің қосындысына бөлуіміз керек. Сонда бізде өрнегіміз 104 бөлінген жақшаның ішіндегі 2-ден 1 қосылған, 3-ден 1 қосылған, 4-ден 1 болады. Енді біз алдымен жақшаның ішіндегі бөлшектерді қосамыз.
Ол үшін олардың бөлімдерінің ең кіші ортақ еселігін тауып, тоқтауыш көбейткіштерін көрсетіп, сонда бізде 104 бөлінген шашаның ішіндегі бөлшектердің қосындысы 12-ден 13 бөлшегін береді. Ал бұл бөлуді орындау үшін біз 104-ті мына бөлшекке кері бөлшекке көбейтуіміз керек. Яғни 104 көбейтілген 13-ден 12. Ары қарай 104 пен 13-ті біз қысқарта отырып, 8 көбейтілген 12 аламыз. Оның мәні 96-ға тең болады. Ереже бойынша ары қарай біз берілген сандарды, яғни 3 санға x1, x2, x3 деп белгілеу енгізетін болсақ, онда x1-ді табу үшін шыққан нәтиже 96-ны 2-ден 1-ге көбейтеміз. Сонда x1-дің мәні 48-ге тең болады. Ал x2-ні табу үшін 96-ны 3-ден 1-ге көбейтеміз. Онда x2-нің мәні 32-ге тең болады. x3-ті де дәл осылай 96-ны 4-ден 1 санына көбейтіп табамыз. Сонда x3-тің мәні 24-ке тең екенін көруге болады. Сонымен 104 санын 2, 3 және 4 сандарына кері пропорционал бөліктерге бөлгенде, ол 48, 32 және 24 сандарының қосындысынан тұрады екен. Ал енді келесі тапсырма. 52 санын 4, 6 және 8 сандарына кері пропорционал бөліктерге бөліңіз. Алдыңғы тапсырмадағыдай, біз бұл жерде де 4, 6 және 8 сандарына кері сандарды анықтаймыз. Олар 4-тен 1, 6-дан 1 және 8-ден 1 бөлшектері болады. Енді біз бұл тапсырманы орындауын басқаша көрсететін болсақ, яғни теңдеу құру арқылы, бізге әр бөліктің мәні қанша екені белгісіз. Сондықтан біз 4-тен 1 x-ті бірінші бөлікте болатын болсақ, 6-дан 1 ол екінші бөлік, ал 8-ден 1 ол үшінші бөлік. Сонда бізде 52 саны осы 3 бөліктің қосындысына тең болу керек. Енді бұл теңдеуді шығару үшін біз сол жағындағы x-тің коэффициенттері, яғни бөлшектердің бөлімдерін ортақ бөлімге келтіру керек. Ол үшін біз 4, 6 және 8 сандарының ең кіші ортақ еселігін табамыз. Ол 24-ке тең екен. Демек біз теңдеудің сол жағындағы әрбір бөлшекті өзінің тоқтауыш көбейткішіне көбейте отырып, біз мынадай теңдеу аламыз. 24-тен 13x тең болады 52-ге. Ал бұл қарапайым теңдеуден x-тің мәнін табу үшін теңдеудің оң жағындағы 52 санын x-тің коэффициенті 24-тен 13 бөлшегіне бөлу керек болады. Сіздер білесіздер, натурал санды бөлшекке бөлу үшін біз сол натурал санды осы бөлшектің кері санына көбейту керек болады. Сонда x-тің мәні 52 көбейтілген 13-тен 24-ке тең. Бұны есептейтін болсақ, x-тің мәні 96-ға тең екенін байқаймыз. Енді біз x1, x2, x3 мәндерін табу үшін осы шыққан x-тің мәні 96-ны әр бөліктің бөлшегіне көбейтеміз. Сонда 96 көбейтілген 4-тен 1 тең болады 24-ке. Яғни біз бұл жерден x1-дің мәні 24-ке тең екенін көреміз. Осылайша x2-нің де мәнін есептейміз. Ол 96 мен 6-дан 1-дің көбейтіндісіне тең, оның мәні 16-ға тең. Және де x3-ті есептейтін болсақ, 96-ны 8-ден 1-ге көбейтіп, оның мәні 12-ге тең екенін көреміз. Демек, берілген 52 саны бізде 24, 16 және 12 сандарының қосындысынан тұрады екен. Келесі тапсырма. Нұрсұлтан мен Қарағандының ара қашықтығы 240 км. Осы қашықтықты жеңіл автомобиль 3 сағатта, жолаушылар автобусы 5 сағатта жүріп өтеді. Бұл қалалардан бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы бағытта жеңіл автомобиль мен автобус шығып кездесті. Кездескенге дейін жеңіл автомобиль қанша километр жол жүрді, ал жолаушылар автобусы қанша километр жол жүрді екен. Осыны есептеу үшін біз алдымен автомобильдің 3 сағатта барлық жолды жүріп өтетін туралы ақпаратты пайдаланып, біз 3-тен 1 бөлшегімен автомобильдің барлық жолдың 1 сағатта қандай бөлігін жүріп өтетінін белгілейміз. Ал 5-тен 1 бөлшегі автобустың 1 сағатта барлық жолдың қандай бөлігін жүріп өткенін білдіреді. Енді осы бөлшектерді пайдалана отырып, біз 240 км-ді 3-тен 1 және 5-тен 1 бөлшектеріне тура пропорционал бөліктерге бөлуіміз керек. Ол үшін мынадай өрнек жазамыз. 240-ті бөлеміз 3-тен 1 мен 5-тен 1-дің қосындысына. Бұл жерде біз алдымен шашаның ішіндегі 3-тен 1 және 5-тен 1 бөлшектерін ортақ бөлімге келтіріп қосып аламыз. Сонда бізде 15-тен 8 деген бөлшек шығады. Яғни әрі қарай 240-ті 15-тен 8 бөлшегіне бөлу керек. Сонда біз
санды бөлшекке бөлу ережесін пайдалана отырып, оны осы санды 240-ты осы бөлшекке кері санға көбейтеміз. Сонда 240 көбейтілген 8-ден 15, бұл жердегі 240 пен 8 қысқарып, бізде 30 көбейтілген 15 өрнегі шығады. Ал бұл өрнектің мәні 450-ге тең екен. Әрі қарай, біз осы шыққан нәтиже 450-ді әр бөлікке көбейтуіміз керек. Сонда X1-ді біз автомобильдің жүрген жолы деп алатын болсақ, ал X2-ні автобустың жүрген жолы деп белгілейтін болсақ, біз 450-ді 3-тен 1-ге көбейтіп, яғни X1-дің мәні 150 екенін табамыз. Ал X2-ні табу үшін 450-ді 5-тен 1-ге көбейтеміз. Оның мәні 90-ға тең екен. Демек, автомобиль кездескенге дейін 150 км жол жүрді, ал автобус 90 км жол жүрген екен. Келесі тапсырма, бірінші жұмысшылар бригадасы берілген тапсырманы 8 сағатта, екіншісі 6 сағатта, ал үшіншісі 5 сағатта орындайды. Осы ауысымда олар бірдей 118 тетік дайындады. Сонда әр бригада қанша тетік дайындады? Бұл есепті орындамас бұрын алдымен біз осы 8, 6 және 5 сандарына кері сандарды анықтаймыз. Ол 8-ден 1, 6-дан 1 және 5-ден 1. Бұл бөлшектер әр бригаданың 1 сағатта берілген тапсырманың қандай бөлігін орындайтын білдіреді. Енді біз берілген, яғни 118 тетік деген есептің шартында 118-ді осы 3 бөлшектің қосындысына, яғни 8-ден 1, қосылған 6-дан 1, қосылған 5-ден 1 осы қосындыға бөлеміз. Ол үшін алдымен жақшаның ішіндегі бөлшектерді қосып аламыз. Олардың ортақ бөлімі 120-ға тең, сонда олардың қосындысы 120-дан 59 бөлшегіне тең болады екен. Ендеше 118-ді осы 120-дан 59 бөлшегіне бөле отырып, біз 240 деген мән аламыз. Енді X1 ол бірінші бригаданың орындаған тапсырмасы болса, X1-ді табу үшін 240-ты оған сәйкес 8-ден 1 бөлшегіне көбейтеміз. Сонда X1-дің мәні 30-ға тең болады. Ал X2 ол екінші бригаданың дайындаған тетіктерінің саны. Ол үшін 240-ты 6-дан 1 бөлшегіне көбейтеміз. Сонда ол 40-ға тең екен. Ал X3-ін табу үшін біз 240-ты 5-тен 1-ге көбейтеміз. Сонда X3-тің мәні 48-ге тең екенін байқаймыз. Демек, осы ауысымда бірінші бригада 30 тетік, екінші бригада 40 тетік, ал үшінші бригада 48 тетік дайындаған екен. Осымен оқушылар, біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Біз сіздермен шамаларды берілген сандарға кері пропорционал бөліктерге бөлуді меңгердік. Оның ережелерімен танысып, біз бірнеше